شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Алла тағаланы ғана дәріптейміз, жалғыз оған ғана құлшылық жасаймыз, одан ғана пана іздейміз. Адамзаттың асылы, күллі пайғамбарлардың соңғы мөрі Мұхаммад саллаллаху алейхи уассаламға Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Құрметті игі жақсылар, құрметті мұсылман бауырлар. Бүгін өздеріңізбен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қасиетті Алланың сөзі Құран кәрім мен сахабаларын қалай тәрбиелегендігі жөнінде, және сол Құранды онымен қарым-қатынас, мәміле жасауда қандай тәртіпті, әдепті ұстану керектігі жөнінде үйреткендігі, сол тақырыпта өздеріңізбен сөз қозғайтын боламыз. Себебі бұл Рамазан айы, Алла тағала өзі Құранда куәлік еткеніндей, бұл қасиетті Құран түскен ай. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сахабаларын ең бірінші Құранның амалына үйрететін, Құранды жаттаудан алдын амалына үйрететін. Және де Абдурахман ас-Сулямидан келген хабарда ол кісі айтады: біз Құрандың 10 аятын үйреніп, оның білімін толықтай меңгергенше, оның ішіндегі халалы мен харамын, оның ішіндегі бұйрықтары мен Алла тағаланың және сондай-ақ тыйымдарын толықтай үйренбейінше келесі 10 аятқа өтпейтінбіз дейді. Аллаху акбар. Нафи Абдулла ибн Омардан жеткізеді: Омар радиаллаху анху Бақара сүресін 12 жыл жаттаған, және 12 жылда Бақара сүресін толықтай жаттап біткен кезде арнайы түйе шалып құрбандық қылған, Алла тағаланың алдында қуанған. Не үшін? Себебі ол кісілер, сахабалар, пайғамбарымыздың үйреткен жүйесі бойынша әрбір 10 аяттың амалын толық жасап болмайынша келесі 10 аятты өтпейтін болса, онда Омар радиаллаху анху 12 жылдың ішінде Бақара сүресінің ішінде бірде-бір үтір нүктесі жоқ, Омардың амал жасамаған. Сол амалдың барлығын нәсіп еткен Алла тағалаға шүкірлігі ретінде 12 жылдан кейін Бақара сүресін жаттап біткен Омар радиаллаху анху арнайы құрбандық шалып Аллаға шүкірлігін жеткізген. Абдулла ибн Масуд айтады: расымен де біздерге Құранның сөздерін жаттау ауырырақ келетін дейді. Яғни ол кісілер Құранды жаттап отыруға уақыттары да болмайтын. Мединалық кезеңде, меккелік кезеңде өздеріңізде білесіздер, сынақты сәттерге толы болды. Мединалық кезеңде әрбір сәттері ол кісілердің жорықтарда болды. Міне сондықтан Құранның сөздерін жаттау біздерге ауыр келетін, бірақ та біздер үшін ол аяттармен амал жасау жеңіл болатын дейді. Және сөзінің соңында айтады: ал бізден кейінгілерге дейді, Құранды жаттау жеңіл келеді, және амал жасау ауыр келеді дейді. Құрметті мұсылман бауырлар, расымен де біздер қасиетті Алланың кітабы Құран кәрімнің егер қадірін түсінсек, онда оның ішіндегі әрбір аяттарына ойланып, ой жүгіртіп, сол аяттар арқылы Алла тағаланың бізге бұйырған бұйрықтарын, бізді тыйған тыйымдарынан тыйылып, шамамыз келгенше Құранға жармасатын едік. Себебі сол Құранның ішінде біз бен сіздің дүниелік бақытымызда сол Құранның ішінде, сіз бен біздің ахиреттік бақытымызда сол Құранның ішінде. Мәселен, ойлайықшы, біздер бүгін Рамазан айында болсын, басқа кезде болсын, дауыстап оқылатын намаздарға келсек, мәселен, шам намазына, таң намазына, құптан намаздарына келген уақытта көп жағдайда алдымызда тұрған имамның Құранды қалай оқығандығы, оның дауысы, немесе қанша жаттағандығын ғана әңгіме қыламыз. Біз намаздың соңында бүгін имам Құранды әдем оқыды, немесе бүгінгі шыққан имамның дауысы біртүрлі екен, тек қана осыны ғана талдаймыз. Ал енді ойлайықшы, біз бен сіз сол намазға келген уақытымызда неге Алла тағала сол имамның аузынан жаңағы оқыған аяттарды бүгін маған естіртті деп ойланатын болсақ, онда біздердің көптеген уақыттардан бері шешілмей жүрген мәселелеріміздің жауабы сол имам оқыған аяттардың ішінде жасырылған. Аллаху акбар. Егер де таң намазына мешітке келетін болсақ, немесе шам намазына келсек, не құптан намаздарына, міне сонда біздер имамның оқыған аяттарын естиміз. Естігеннен кейін егер қай сүре екендігін білмесек, имамның қасына барып, бүгін сіз қандай сүре, қандай аяттарды оқыдыңыз деп сұрап алып, сол аяттарды жазып алып, кейін үйімізге келіп, мағыналарын ашып қарайтын болсақ, әлбетте
біз бен сіздің осы сәтке дейін жауабын таппай жүрген проблемаларымыздың шешімдері сол аяттың ішінде тұр. Себебі бұл Құран Алла тағаланың мұғжиза кітабы. Оның мұғжизалығы тек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның кезінде уақи болып түсумен аяқталған жоқ. Құранның мұғжизалығы қияметке дейін тоқтамайтын мұғжиза. Алла тағала өзінің сөзінде былай деп айтады: "Нуназзилу минал Qur'ани ма хуа шифаун ва рахматун лил муъминин." Расымен де біздер осы Құранмен түсіріп, осы Құраннан түсіріп тұрамыз шифа, яғни кеудеміздегі бүкіл жаман Алла сүймейтін мінездердің шифасын түсіреміз дейді. Сондай-ақ Құран арқылы дерттеріміздің де шифасы түсіріледі. Және рахым түсіреміз иман келтірген мүміндерге дейді. Осы рахым деген мәселе біз бен сіздің күнделікті жолығатын мәселелеріміздің шешімдері осы Құранның ішінде. Жаңа ғана таң намазына қатысқан сәтімдегі имамның аузынан шыққан аяттардың ішінде менің проблемамның шешімі тұр. Мәселен, біздер Құранды оқыған кезде таң намазынан кейін сахабалардың оқығандығын білеміз. Бірақ не үшін таң намаздан кейін отырды ол кісілер Құранды оқуға? Алла тағала қасиетті Құранда да таңғы Құран ол куәгерлермен болады дейді. Біз көп жағдайда тек осыған ғана періштелер оған куәлік етеді деп шектелеміз. Ақиқатында таңертеңгісін біз 10 аят оқитын болсақ, немесе 20 аят оқитын болсақ, бүгін оқыған сол нәсіп етілген аятымыз бұл Алла тағаланың бекіткен аяттары бізге. Таңертеңнен кешке дейін кімге жолығамыз? Қандай сұрақпен бізге қандай адам жолығады? Осылардың күллісінің жауабын Алла тағала таңғы Құранымыздың ішіне салып қойған. Егер біз шынымен де сол аяттарға ойланып, мағыналарына тоқталып, тадаббур жасап, және де кешке дейін сол Құранның білімін, берекесін Алладан сұрап, кешке дейін сол Құранмен бірге өмір сүретін болсақ, онда Алла тағаланың қалауымен кешке дейін жолығатын сұрақтарымыздың шешімі сол Құранның ішінде болмауы әсте мүмкін емес. Себебі бұл мұғжиза Құран. Міне Құранның мұғжизалығын осы дәрежеде пайдаланайық. Тек біз Құранды бастан аяқ хатым етумен ғана шұғылданып қана қоймай, Құранды толықтай бастан аяғына дейін оқу, оны хатым ету бір амалымыз болса, екінші амалымыз Құранға ойлану болсын. Сонда Құранның ішіндегі біз әлі көзіміз жете бермеген ақиқаттарға көз жетіп, жүрегіміз яқинға толатын болады, жүрегіміз шәксіз білімге толатын болады. Міне бауырлар, қасиетті Құран осындай дәрежедегі мұғжиза кітап. Ол Алла тағаланың бізге деген рахымы, Алла тағаланың бізге деген берекесі. Сол үшін Құранға қатысты бірнеше тапсырмаларымызды өзімізге қолымызға алып, сол тапсырмаларды орындайтын болсақ, иншалла Құранмен бірге өмір сүретін мұсылмандарға айналамыз. Біріншісі, Құранды күнделікті негізгі уайымыма айналдыруым керек. Яғни негізгі уайымым Құран оқу болу керек. Мен бүгін Құраннан ең болмағанда бір аятын оқымасам, мен ұйықтай алмайтын жүректің иесіне айналуым керек. Бұл бірінші тапсырмамыз. Бүгін ұйықтамай Құраннан бір аят оқымайынша, сол аятқа ойланбайынша. Бұл біріншісі. Екіншісі, Құранды жаттаудан алдын Құранды оқуға маңыздылық берейік. Бұның оқудың екі жолы бар. Біріншісі, тадаббур және тафаккурмен ойланып, оның әр сөзіне не үшін Алла тағала осы мысалды келтірді Құранда, не үшін оны бүгін мен оқып отырмын, не үшін бүгін таңда сол аятты оқыдым мен. Себебі ол аяттың әрқайсысы кездейсоқ емес. Мен оны хатым етіп жатқандықтан келіп қалған сол жердегі беттің аят емес. Ол Алла тағала менің бүгін сол аятты оқуымды нәсіп етті ма? Демек, сол жерде менің үлкен мәселелерімнің жауаптары, сондай-ақ менің дүниелік ақиреттік бақыттарым сол жерде жатыр. Ойланып, әрбір сөздеріне асықпай, оның мағынасына, тіпті сол аяттың тәпсірін ізденіп, бүгінгі таңда телефондарымызда тәпсірлерді ашып көрсетіп қойған діни басқармамыздың бекітіп бергенде жаңағы тәпсір еңбектері бар, аудармалары бар, соның барлығын ашайық, оқиық, ізденейік, ойланайық. Бұл Құранды оқудағы бірінші тапсырмасы. Екінші тапсырмасы Құранды сауап үшін оқу. Яғни бұл біздің тадаббурдан бөлек хатым ету мақсатында оқитын Құранымыз болады. Тадаббур үшін бірінші оқуымыз ол мүмкін бір жарты бет қана болуы мүмкін, не 10 аят қана болуы мүмкін, немесе бір бет Құран болуы мүмкін.
сол тадаббурды бір беттен, жарты беттен, 10 аяттан асырмай, соған ойланып, соның ішіне мағыналарын алатын болсақ, бұл біз үшін үлкен береке. Екінші хатым, жаңағы сауап үшін оқуымыз, кәдімгі оған ойланып тоқтамаймыз, әрі қарай аяттарды бірінен соң бірін оқып, күнделікті мүмкін бір пара оқырмыз, яғни 20 парағын, не болмаса 2 пара оқырмыз. Ол біздің Құранмен байланысымыз, Құранды оқу жылдамдығымызға байланысты. Егер күніге бір парадан оқитын болсақ, онда Рамазанның соңына дейін 30 параны, яғни толық Құранды оқып шығамыз. Ал енді ойланайық, оның әрбір әрпі үшін Алла тағала 10 сауап жазады. Құранда 326 мыңнан астам әріп болса, енді оның барлығын 10-ға көбейтетін болсақ, 3.260.000 мыңнан астам сауап Құранда хатым еткен кезде жазылады. Аллаху акбар. Басқа жерден бұндай сауаптарды таба аламыз ба? Үшінші тапсырма Құранды жаттау. Бұл біздердің негізгі амалдарымыздың қатарына қосылу керек. Себебі Құранды жаттау арқылы біз өзіміздің жәннаттағы дәрежемізді жасап жатырмыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан жеткен хадисте былай деп айтылады: әрбір Құран жаттаған қариға, Құран оқушыға айтылады дейді: оқы және көтеріл. Дүниеде қалай оны мәнерлеп оқыған болсаң, дәл қазірде сол күйде мәнерлеп оқы Құранды, және расымен де сенің бұл жәннаттың ішіндегі дәрежең, орның, құрметің, абыройың, жәннаттың ішіндегі биік дәрежең өзіңнің санаңдағы ең соңғы аяттың тұсында дейді. Яғни жаттаған аятыңыздың тұсында. Аллаху акбар. Олай болса біз қаншалықты Құраннан көп аят жаттаймыз, соншалықты ертең жәннатта дәрежелеріміз өсе беретін болады. Бұл бірінші сүйіншісі. Екінші сүйінші, кімде-кім қасиетті Құранды жаттаса және оны үздіксіз оқыса, сондай-ақ әрбір аяттарымен амал жасайтын болса, қиямет күні ол құлдың ата-анасын күллі адамзаттың жаратылыстың алдына шығарып, ата-анасының қолына үлкен, керемет, ең құнды, ақиреттің құнды білезігі кигізіледі. Ол білезіктің біреуінің ғана құны, анау Адам алейхиссалам жер жаралғаннан бергі қияметке дейінгі аралықтағы жер бетінің асты үстінің күллі байлығын жинасаңыз да, бір білезіктің құнын төлей алмайсыз. Сондай білезік сіз бен біздің Құран жаттап, оны оқып, оған амал жасағанымыз үшін ата-анамызға қияметте Алла тағала кигізеді. Және сондай-ақ күннің нұрынан да жарық болған тәж кигізеді. Аллаху акбар. Ойлай берейік, осындай дәреже, осындай абырой Құранмен бірге өмір сүргеніміз үшін беріледі екен. Иншалла, сөзімнің соңында Құранға қатысты тапсырмаларды ретімен тағы да айтып шығайық. Бірінші міндетіміз Құранды оқу және оны тадаббурмен оқу, ойланып оқу, және сондай-ақ Құранның ішіндегі айтылған әрбір Алланың бұйрықтарын орындап, тыйымдарынан тыйылуға шамамыз келгенінше бой ұсыну. Сонымен қатар қасиетті Құранды жаттау және оның аяттарын түсінуге тырысу және Құранмен амал ету. Міне қасиетті Құранды егер біз өзіміздің өміріміздің ең маңызды бөлшегіне айналдырар болсақ, онда Құран бізді тәрбиелейді. Онда осы Құран арқылы Алла тағала бізді өзі сүйетін құл қылып жасап шығарады, және Құран бізді жәннатқа қарай бастап барады, және Құран біздің өміріміздің әрбір сәтіне өзінің үкімін жүргізіп, бүкіл өмірімізді, Алламен жолыққанға дейінгі өмірімізді Алла сүйетіндей сәттерге айналдырады. Алла тағала баршамызды Құранмен бірге өмір сүретін құлдарының қатарынан қылсын, және пайғамбарымыз өзінің дұғасында сұрағанындай Құран иелерінен болуымызды және Алланың алдындағы ерекшелікке иеленген Құран арқылы дәреже мен абырой алған құлдардың қатарынан баршаларымыздың есімдерімізді жазылу тағдырымызға нәсіп етілсін.